Ол кісілердің жұмысы негізі өте қиын. Төлем ақыны алады, одан кейін ол жолға қарау керек. Адамдарды ешқандай қиындықсыз жететін жерлеріне жеткізу керек. Жүргізушілер кішіпейіл, қарапайым, сұраған жобаға қанағаттандырдық та, түсіндіріп жасаған қызметтер өте жақсы. Үлкен кісілер болса, ортасына кіргізеді, өзі барып түсіп. Жағдайды жақсы түсіндіріп, мәселені тез шешеді. Мен автобус жүргізушілеріне жұмыстарына сәттілік тілеймін. Жақсы көңіл күйде әрдайым осы жақсы жолаушылар тілеймін оларға. Зор денсаулық тілеймін біріншіден. Енді жұмыстарын ары қарай атқара берсін. Амандық тілеймін отбасыларына.